Сен ұрықтан жаралғансың мақтанба, менді қой бір бәлеге ұрынбай. Өлім ғайып көрінбей-ақ іледі, ол өз жолын бетпе-бетте біледі. Еш қиналмай тек жүргенде жай кісі, көрсе өлімді қаумалайды қайғысы. Одан қиын қаншама іс бар өретін, өлім келсе соның бәрін көретін. Жетер өлім ойласаң ми ірейді, жер астында қайран дене шірейді. Мұны білген адамдарды ой басты, қалай тыныш ұйықтап қалай жейді асты. Тыңда айтыпты біреу білім беретін, білімді бұл аса қымбат көретін. Ойды биік жоғары ұста қымбатты, таста түңіл дүниеден тым қатты. Жалған зындан оқ жыландар қаптаған, таста одан қаш жарық жолды тапта одан. Пәк дененің топырақ қой киері, жаңа қара жердің киімі ғой тиері. Бұ дүние зындан өте тереңді, азап бәле зауал тосқан жеренді. Сен зынданнан не тыныштық іздейсің, көңіл қойып неге күдер үзбейсің. Бұ дүние тоз топырақ екенді, ізде мәңгі ұлы тұрақ мекенді. Үш жоғары шаң тозаңнан тұманнан, мәңгі мекен іздеп жоғал бұ маңнан. Ақыры өлім жасасаң да неше мың, жетер өлім ұстар сені өшеді үн. Адам қанша дүниені жинайды, соншалықты бас ауруы қинайды. Адам тілеп неше мың жыл діттейді, ол тілегі болса түгел бітпейді. Біреу айтқан жарылып бір ағынан, тартып азап уақыттың оғынан. Жасаса да адам жасты мыңдаған, бар тілегін таба алмаған тынбаған. Таусылса егер бітпейтұғын тілегі, таусылады ғұмыр мұрты сынбаған. Емес пайда көп сөйлеген тым да аса, таң қалып бір ауызы ашылып тыңдаса. Сол пайдалы айтқан сөзге бас ұрса, қабыл алып жүзеге оны асырса. Көп сөйледім сен есіттің ай досым, іске асырып көр сөзімнің пайдасын. Тілім тынбай көп қып айтты аз ойды, сөз азаймай оның сөлі азайды. Құдай таупық жолы қылсын жолыңды, жеткіз барлық ізгілікке қолыңды. Берсін тәңір тілегіңді сақтасын, мені ұмытпа саған бәле соқпасын. Сөзі бітті отғырмыштың отырды, патша нұсқап ол қайтадан отырды. Ішіп жейтін талай асты байыпты, ауыз ти деп патша алдына жайыпты. Қолын созып бұл отғырмыш дәм татты, аспан алып ішіп жейтін хам тәтті. Қолын жайып отғырмыш тіл қатады, шүкір қылып Раббымды атады. Тұрды отғырмыш қош айтып қол ұсынды, патша тұрды қалатынын түсінді. Шықты отғырмыш қайтар жолға алды бет, шықты ұзатып патшаң енді қалды шет. Бұл отғырмыш қош айтысты жай ғұрып, қош айтысып патша қалды қайғырып. Алды бағыт отғырмыш таубасына, қолын сүйіп туысы ерді қасына. Бұл отғырмыш оған қош деп айтыпты, өгділміш те қош айтысып қайтыпты. Кірді үйіне қам көңілі қаңырап, ұйқы қашты қайғылы ойы аңырап. Көтерілді күн аспанның көгіне, бүкіл әлем кірді аққудың өңіне. Жоғары өрлеп күн кеудесін ашқандай, бар дүние ақ сәулесін шашқандай. Жүзіндей боп періштенің төгіп нұр, аспан әлем ақ сәулеге бөгіп тұр. Тұрды дереу қойды өгділміш бас қойды, жуынды да сәждесіне бас қойды. Ол кейінді мың беріліп әр ойға, ол аттанып келіп кірді сарайға. Патшасына келгендігін білдіріп, көрінді оған шақырғанда бұл кіріп. Әуел патша сұрады оның не еткенін, қашан тұрып қай бір кезде кеткенін. Айтты патша, таба алам ба жарасым,
у болды енді менің жейтін бар асым. Бұ тірліктің шеше алмадым түйінін, көтерілмей түсіп кетті иінім. Не қыламын бек биліктің барлығын, қайғы уайым үзді жүрек бар қылын. Бек әскерсіз бас бола ма халыққа, бектің ісін келтірер ол қалыпқа. Әскер үшін байлық керек қолдаса, жиыла ма адам байлық болмаса. Тыңда айтыпты біреу әскер бастайтын, бектің ісін істеп жүріп саспайтын. Қазына әскер болса билік бөтелер, осы екеумен өшін алып өтер ер. Екеуімен ер биіктеп кетеді, бұл екеуі бектің тәжін көтерер. Әскер жинау байлық шашар іс еді, байлық жинау талай күшке түседі. Кием ішем керегі жоқ басқа түк, неге керек көтергенім басқа жүк. Айтты өкділміш патша осылай етсін сол, барлық іске ең әуелі жетсін қол. Айта көрме жарамсыз сөз жаман бұл, Құдай оны қостамайды аман бол. Алған жоқсың бектің күшін сен тілеп, мейір төгіп Құдай берген еншілеп. Берген екен бек билігін ерен ер, шүкір қылғын ей білігі терең ер. Көңіл түзу өзің таза бола біл, елге әділ боп төк мейірім тола кіл. Ақыл жұмсап құмарлықты ұтқайсың, бұл нәпсіні білімменен тұтқайсың. Тыңда айтыпты сөз білімі асқан ер, зор біліммен құмарлықты басқан ер. Мойнын үзген құмарлықтың дұрысы, жазылады сонда жанның қырысы. Болма тұтқын құмарлыққа нәпсіге, бұл екеуі сақ бол діннің ұрысы. Енді патшам неге болдың сен әлсіз, ізгілік қыл, еркің бар ғой тәуелсіз. Қатты мұнша тарығасың несіне, ащы қылып өміріңді несібе. Көп қазынаң бар ғой әскер, қол достар, ақылың бар, білімің бар жолбастар. Бер әскерге үлестіріп қазына, мыңдап талап қоясың ғой базына. Жау іздеген батыр айтқан ұқтырған, алтын күміс берсе жауды ықтырған. Болам десең елден үстем сақтап құт, оның үшін әскеріңді мақтап күт. Оны мәз ғып қалауыңды талап ет, жау мойнын ий, бар ойыңды ақтап тұт. Баға білсең қалың әскер ереді, керек күні тәтті жанын береді. Кәпір жауды жаныш қылма аяныш, қуат тіле Құдай саған таяныш. Бұ кәпірге қарсы әскерді құр сонда, таусылмайды кәпір қанша қырсаңда. Жой бұттарын үйі жайын өртегін, салдыр мешіт қалғаннан соң жер тегін. Ұлын тұтқын қызын күң қыл қалғанды, қазынаға жина тартып алғанды. Қыл мұсылман шариғатты толасын, атың езгі өзің жақсы боласың. Қол тигізбе мұсылманға әмірім, тиіскеннің жауы болар тәңірім. Бір-біріне мұсылмандар қол артып, туысқан боп, тимейді көз алартып. Елге әділдік қыла білсең жақсылық, тиер саған дұға менен жақсылық. Бастап Құдай қуаныштың өріне, сен шығасың екі жалған төріне. Айтты патша, сөзің сұлу асылай, мен істесем, қылар едім осылай. Арнап бұған бар өмірді әрдемді, мұны істеуге сен бере көр жәрдемді. Ең әуелі тазалап ал арасын, ішкі тысқы істің көргін шарасын. Сүйсе сені сыйла қолды қусырып, сүймесе егер айда да шық қу сүріп. Елдің қамын ойлап тыңдап жұрт сөзін, шарап сатар жердің бәрін құрт көзін. Тәртіп орнат, түгел түзет жазала, елді жұрттан оңбайтұғын тазала. Ел бағудың жөнді жолын білмедім, істен қолым тимей кетті бұл менім. Айтты өкділміш, ей бек тыңда өз бағың, іске кіріс ешбір істі созбағын. Қылар істі көп ұзатпа көтер бас, қыл ісіңді бұ тіршілік өтер жас. Бүгін бітпей ертең іске үстеліп,
іс қосылса іркіледі іс келіп. Елдің ісін салсаң жақсы қалыпқа, ертең тыныш сен өзің де халықта. Жамандыққа жамандықтан араспа, бар жамандық ел ішінен алыста. Жөн жорықта тура қылсаң көз көрер, қисық адам тура болып өзгерер. Тура кісі айтқан сөздің мәні бар, өзі әдемі, көңіл тілі сәні бар. Қой жаманды тура жүрген сол ұғар, жаман адам бір зауалға жолығар. Тура қисық ақыретте сұралар, тура адамның онда тура жолы бар. Әскер құрып қол жи патшам білікті, әскер бектер басады ғой бүлікті. Сыйлық беріп хал жайына мойын бұр, кедей байып ащы болса тойындыр. Қызым етші сенен үміт етеді, ол болмаса тұрақтамай кетеді. Қызым етші неше түрлі болады, шеш парықтап сонда көңіл толады. Оның бірі іздеп жүрер абырой, әпер бедел, онда болса сабыр ой. Енді бірі мүлік тауар жияды, тауар берсең саған жанын қияды. Берсең бірі байлық бедел жаратар, ат-тон іздеп атағында таратар. Сыйла күміс балуан мен мергенге, қылыш ұрып қала жаулап бергенге. Ақыл білім дана болса ол жағын, қадір тұтып сыйлық беріп қолдағын. Сен көтерме істер болса зорлықты, ерік берме ол көрсетер қорлықты. Жаман өктем адамдарды байытпа, у ішкізер бір күндері ғайыпта. Тыңда батыр ерлер басы бүйдейді, сорлы жандар байыса бас имейді. Бұ жамандар елімнің ұлығы, байып алса бұзылады қылығы. Қолы қысқа жақсыларды кім аяр, мінез құлқы бұзыларда мұңаяр. Жақсы кісі мұқтаждыққа ұрынса, бұзар құлқын қала бермей бұрынша. Күнде күзет жамандықты ұлығым, құрмет қылсаң жақсы ер түзер қылығын. Өзіңе тарт бауыр малды қыспағын, ұятсыздан сақтан алыс ұстағын. Пайдалы кім, пайдасызы өз алды, ұста айырып парық қылып көз алды. Сүйетінін сүймейтінін парықта, сүйгенді сүй, жауға от боп тей тарықпа. Қаламаса сені жүрсін алыстап, оны сүйме жұмыс берме қалысқап. Қиянат бар, адалдық бар, досқа бір, жарайтын мен жарамасты қоспа бір. Екі адамға бір іс айтсаң тыңдайды, бірақ одан бітетін іс тынбайды. Іс қылатын кісіге іс бер тынады, іс білмеген құр қайғы жеп сынады. Бере көрме жарамсаққа ісіңді, пайдасына қарап ұста кісіңді. Елге өзіңе пайда тіле үнемі, жұртқа тиме, болма пайда күнемі. Пайдалы деп артық алма ештеме, ел пайдасын тіле өзіңді күштеме. Пайда келтір саған пайда жолдаса, шеттеп ұста еш пайдасы болмаса. Пайда берген кісіні сен құрметте, керек істі соған тапсыр құр кетпе. Сен қылатын істер патшам осылар, мұны істесең еліңе құт қосылар. Сонда бақыт құшағына алады, езгі атың мен сөзің елде қалады. Халық байып жайнар патша тақыты, жина байлық қазынаның бақыты. Деген екен бір бауырмал құтасқан, сөз сезімі бауырмал боп тұтасқан. Қай ел бегі жақсы жұмыс етеді, күні туып сол ел байып кетеді. Ел байлығы о да бектің байлығы, не қылсаң да соған қолың жетеді. Кент ұлысқа ұрыларды жолатпа, керуенді жолаушыны тонатпа. Ел ішінен зорлықшылды айдап сал, ел сыртынан қарақшыны байлап ал. Жаман жұрттың құлқын түзеу тазосы, жамандық қой жаман адам жазасы. Түзеу үшін жаман жұртты амалсын, орта түсіп зындандарға қамалсын. Елде талай халық бар ғой ала бұл,
сен соларды ажырата ала біл. Соның бірі ғалымдар мен даналар, олар елдің бақыты боп саналар. Сен бұлардан ақыл ал да қолын тұт, мойын сұнып шариғаттың жолын тұт. Бер бұлардың ішіп жейтін бар асын, қамықпасын жаз көңілдің жарасын. Көңіл тыныш, олар білім тоқысын, жұртқа үйретсін, білімсіздер оқысын. Бір әкім бар басқаратын базарды, күш бер оған баса салып назарды. Бейбастарды қысып қойсаң тыйылар, көп сал мешіт, жеті жұртың жиылар. Бір топ адам қызмет қып тымпиып, қабады олар ұстамасаң тым тыйып. Бұлар жүкті көтермейді артарсың, сен көтеріп тауқыметті тартарсың. Бұдан басқа қара халық бар тағы, жақсы қара әділ болып бар дағы. Ұста тағы ажыратып топ бар үш, жұт болады сен оларға салма күш. Бірі олардың байлар білсең мықтысы, бұлар елдің күштісі мен мықтысы. Енді бірі орташылар әулеті, жоқ бұларда байдың ісі дәулеті. Тағы бірі кедейлер ғой бақтағын, басқа жұрттан осылардан сақтағын. Байдың жүгін орташаға жүктеме, олар айнып бұзылады түк деме. Орташалар кедейлерге тым ірі, аштан өліп үзіледі сіңірі. Кедей жетер орташаға қолдаса, ол орташа бай болады ол да аса. Орташа бай, кедей орта болғанда, патша да бай, орта байып толғанда. Ел жетісіп, бар байлығын молайтар, соған арнап дұғаны жұрт ел айтар. Үш орданың хан айтыпты елерсің, жақсы ат тіле, бір күндері өлерсің. Жақсы аты бар кісі жұрттан баталар, аты езгі болып, әр дұғада аталар. Дұғап қалса, орын алса моладан, тағы да бір өмір сүрер ол адам. Жер үстінде, жер астында тұрсаң да, жақсат болса әйгілі өмір сүр сонда. Сен өлесің жақсат қалу хас ойды, кісі өледі аты мәңгі жасайды. Сенде жұрттың үш хақы бар о тегін, жұмсама күш бұ хақтарын өтегін. Оның бірі бар күмісті қолыңда, ұста таза, сапасын біл оның да. Тағы бірі жарлықты әділ жайқағын, бір-біріне күш қылмасын байқағын. Енді бірі тыныш болсын барлық жол, құрт қарақшы, тонаушыны арам қол. Жұрттың осы үш хақын да өтесең, өз хақыңды сұрай білгін төтесен. Жұрт үстінде өзіңнің үш хақың бар, талап етіп оларды бір тақымдар. Оның бірі жарлығыңды жағалай, орындасын құрмет тұтып бағалай. Енді бірі қазынаңның қорышын, дер кезінде әкеп тұрсын борышын. Тағы бірі жауыңа олар жау болсын, сүйсін олар сүйгеніңді сау болсын. Міндет бітіп, төрт құбылаң толады, жұртта міндет орындаған болады. Бек осылай болу керек әрі іскер, жұрт осылай болу керек әдіскер. Бек аузына жақсылықпен қаратсын, тыныш жатып елге даңқың таратсын. Ей падишам, бақыт болар осы күт, екі бірдей дүниеде осы құт. Бұдан басқа бар ғой дана ғалымдар, елге білім берсін назар салыңдар. Қолыңда күш әкімдердің тұқыртсын, жинап алып жамандарды бұқыртсын. Саудагерлер аманатты сақтасын, білгендердің насихатын жақтасын. Егін егіп, диқан жапсын бүйірін, туындатсын жылқышылар үйірін. Қол астында әскерің бар жар салып, жау бөріге шабатұғын қарсы алып. Сый бер оның көңілін ешкім шықпасын, басқа істерге әскер басын сұқпасын. Пайда әкелсе, сый тарт көтер бас ұрып, мал бер байыт оның күшін асырып. Жау бөріге құрал сайман сайласын, елін қорғап жауды өлімге байласын. Оңды болсын байқа ісіңнің барысын,
жетеледі жіптіктей боп бар ісің. Екі жалған қуанышын тел еміп, жүр Құдайдың мейіріміне бөленіп. Тура болсаң, сол жарасар бойыңа, тек туралық жеткізеді ойыңа. Сені Тәңір сүйеді ғой сол үшін, өш болма елге беріп отыр қол ұшын. Тыңда жығыл мына сөздің ағына, ол береді осы айтқандай мағына. Туралықтан тұр ғой аспан теңесті, содан өсер жерде өсімдік жемісте. Сен өзгерме, көңіліңді тура тұт, екі өмірде сонда болар жеңісте. Міне патшам, білгенімнің қыртысын, ақтарып ақ айттым саған сырт ішін. Екі өмірдің бар пайдасын аян қып, келтіретін айттым сөзді баян қып. Бұ жалғанда, о жалғанда жүрсең де, жақсы атақ пен игілік бар бір сенде. Бұ дүние берекеті қалады, жақсы ат қалдыр бір күн ажал алады. Жақсы айтылған тағылымда сөздер бар, мағынасы бұған меңзер кездер бар. Сен өлесің, өзің жақсы ат алғайсың, сен өмірді тірі атыңмен жалғайсың. Қыл жақсылық, ойла жақсы іс істе, өзің мәңгі атпен тірі қалғайсың. Патша қатты қуанды, ойы ауыпты, көзі нұрланып, көңіл ләззат тауыпты. Патша мақтап, өгділмішті күлгенді, сен сөйледің деді өзің білгенді. Берсін Құдай саған тауфық ылайым, сөздеріңе қарап амал қылайын. Алла сені жәрдемші етті аңдасам, берер енді тілегімді таңдасам. Мейір салып бұ сөзімді айыр қыл, енді жәрдем берде маған қайыр қыл. Мен иланам, саған өзім сенемін, таптың сөзбен жүрегімнің сен емін. Күнім туды аймалайды айда оны, сенен көрем мен ендігі пайданы. Жақсы айтыпты жүрегімен ұққан ер, көңіл тілі бір-ақ жерден шыққан ер.